Бұл жерде қазір біз қысқаша көбейту формуласымен ашып алайық. Бірінші бұл бізде синус квадрат x бөлінген 4 қосылған 2 еселенген 2-інің көбейтіндісі болады. Сосын косинус квадрат x бөлінген 4 кіші немесе тен 1 бөлінген 2. Осы жерден синус квадрат пен косинус квадраттың қосындысы 1-ге тең болады. Ал мынау бізге синус 2 альфаның формасын береді ғой. Да, бұл бізде синус x бөлінген 4-ті 2 еселесек, ол бізде x бөлінген 2-ге тең болады. Бұл формуламен аштық. Кіші немесе тен 2-ден 1. Осы жерден синус x бөлінген 2-міз қалады да, 1 арғы жаққа азайтылып барады. 2-ден 1-ден 1-ді азайтсақ, минус 2-ден 1-ге тең. Енді осы жерден бірлік шеңберімізді салайық. Синус минус 2-ден 1 астында орналасқан нүктелеріміз бізде боялады екен. Синусымыз бізде кіші болғандықтан осы нүктеден біз астын бояймыз. Шеңбердің сыртында бояймыз осы асты жағын. 0 градусымызды жазып алайық. Бағытымызды жазып алайық. Енді қазір анықтаймыз. Бізде 0 градусымызды ұстаймыз да, мына 0 градустың астына кетіп тұр ғой. Астына кетсе бізде уже минус градустар болады. Сонда бұл жерде бізде минус пи бөлінген синус 2-ден 1-де 30 градусқа тең, минус пи бөлінген 6 болады. Енді арғалар жүйіміз бізде минус нақты пи бөлінген 2. Сосын былай келеміз де, мына нүкте нақты минус пи бөлінген 2 болып тұр ғой. Енді мына нүкте анықтау үшін бізге мына жерге 60 градус жетіспейді ғой. Сондықтан біз минус пи бөлінген 2, минус пи бөлінген 3 дейміз. Ортақ бөлім 6, 3-тен барады, 2-ден барады. Сонда минус 3 пи, минус 2 пи болып тұр. Бізде минус 5 пи бөлінген 6. Бағытқа қарасақ, мынау бірінші жауап, мынау екінші жауап. Енді бізде аргумент x бөлінген 2 толықтай жазамыз да, тік жақша болады. Минус 5 пи бөлінген 6 қосылған 2 пи н. Минус пи бөлінген 6 қосылған 2 пи н. Осы жерден x бөлінген 2 деп тұр ғой. X бөлінген болса, арғы жаққа 2 көбейтіліп барады. Сонда 2-ні көбейтсек, мына жерде 2, былай істей салайық қазір, 2-ні көбейтсек, 2 мен 6 бір-бірімен қысқарады да, 3 қалады, минус 5 пи бөлінген 3 қосылған, 2-2-ні көбейтсек, 4 пи, мына жерге 2-ні көбейтсек, 2 мен 6 қысқарады да, минус пи бөлінген 3 қалады, қосылған 4 пи. Болды, осы біздің жауап болады, біздің жауап соңғы болады.